Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін математика сабағының 111-ші сабағында біз монеталардың құны және баға туралы өтеміз. Сендер монеталарды ұсақтауды үйренетін боласыңдар. Бірінші тапсырмада көрсетілген бағаларды әртүрлі монеталармен қалай жинақтауға болады дейді. Балалар, сендер көрдіңдер, бізде 10 теңгелік, 20 теңгелік, 50 теңгелік және 100 теңгелік тиындар бар екенін білесіңдер. Сендер өздерің де магазиннен соған зат алып жүрген шығарсыңдар. Мінекей, мына жерде тұрған бірінші бәліш, булочки 30 теңге тұрады екен. Ол 30 теңгені біз бір 20 теңгелік монетамен және бір 10 теңгелік монетамен алсақ болады. Ал жеміс сусыны 80 теңге тұрады екен. 80 теңгені біз бір 10 теңгелік, бір 20 теңгелік және бір 50 теңгелік монетамен алсақ болады. Ал банан 70 теңге тұрады екен. 70 теңгені біз бір 20 теңгелік және бір 50 теңгелікпен алсақ болады екен. Сол сияқты лимон, йогурт, қарбыз және қызанақтың да бағалары жазылып тұр. Оны әртүрлі бағада алуға болады. Мысалы, қарбызды 100 теңге, бір тал 100 теңгелікпен, немесе 20 теңгелік монетаның 5-еуімен алуға болады. Немесе 2 тал 50 теңгелікпен алуға болады. Затты сатып алуда монеталарды ауыстырудың түрлері өте көп. Мысалы, монеталарды ұсақтайтын болсақ, естеріңде сақтаңдар балалар, 100 теңгелікті 2 тал 50 теңге қып сақтауға болады. 50 теңгелікті 2 20 теңгелік және 1 10 теңгелік қып сақтауға болады. Ал 20 теңгелік монетаны 2 10 теңгелік монетаға ауыстыруға болады. 1 10 теңгелік монетаны 2 5 теңгелік монетаға ауыстыруға болады екен. 1 5 теңгелік монетаны 1 тал 1 теңгелік, 2 тал 2 теңгелік монетаға ауыстыруға болады. Ал 1 тал 2 теңгелік монетаны 2 тал 1 теңгелік монетаға ауыстыруға болады екен. Ары қарай екінші тапсырма. 100 теңгені монеталармен ұсақтаудың 2 тәсілін жаз дейді. 100 теңгені ұсақтаудың тәсілі көп, соның 2 тәсілін ғана жазайық. Ол мысалы 2 тал 50 теңгелік және екіншісі 2 тал 20 теңгелік монета және 1 10 теңгелік монета, 1 50 теңгелік монета. Тағы да 5 тал 20 теңгелік монета қып жасауға болады, немесе 10 тал 10 теңгелік монетамен ұсақтауға болады екен. Енді үшінші тапсырмада әмияндардағы монеталардың саны мен теңгенің санын салыстыр дейді. Бізде бірінші әмиянда 1 50 теңгелік монета және 1 20 теңгелік монета бар екен. Ал екінші әмиянымызда 2 тал 20 теңгелік монета және 1 10 теңгелік монета бар екен. Яғни бірінші әмиянда барлығы 2 монета бар, және 70 теңге бар. Ал екінші әмиянда 3 монета бар. Бұл әмиянда барлығы 50 теңге бар екен. Яғни бірінші әмияндағы теңге көп. Енді төртінші тапсырма. Қысқаша жазылу бойынша өзара кері есептер құрастыр дейді. Мына жерде бізде берілген монеталар, осыған есептер құрастырамыз. Мысалы, сырымда 100 теңге болды. Ол базарға барып 20 теңгесіне тәтті бәліш алды. Қанша теңгесі қалды? Шешуі 100 теңгеден 20 теңгені аламыз, сонда 80 теңге қалады. Яғни жауабы 80 теңгесі қалды. Енді сырымда 100 теңге болды. Оның базардан келген кезде қалтасын қараса 80 теңгесі қалыпты. Қанша теңге жұмсады? Шешуі 100-ден қалған 80 теңгені аламыз, сонда 20 теңге қалды. Яғни жауабы 20 теңгесін жұмсап тәтті бәліш алыпты. Енді үшіншісінде сырымның қалтасында ақша болды, бірақ ол есептемей базарға барды да 20 теңгесі тәтті бәліш алды. Қалтасын қараса 80 теңгесі қалыпты. Сонда ода қанша теңге болды? Шешуі 100-ден 20-ға 80-ді қосамыз. Сонда 100 болады. Яғни сырымда базарға шыққан кезде басында 100 теңге болған екен. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңдар.